Бір бағыттағы екі жолақпен қазір кәнігі женгіл көлік тұрмақ, қоғамдық көлік автобустарда бұрылады. Әдеттен арыла алмай әлекке түскен жүргізушіні оқиға орнында жол-патрульдік полициясы тоқтатып, жуырда ғана енгізілген жаңа заңнаманы түсіндірді. Бірақ тал түсте құқық бұзушылыққа жол берген жүргізуші ереже заңды түсініп қолдауға құлықсыз, сондықтан әкімшілік хаттама толтырылып, тиісті шараға көшті. Я стоял, автобус поехал, я за ним поехал. На красный нельзя проезжать. Я на красный езжаю. Водитель, подождите, вот давайте вот логически. Расстояние между машинами сколько должно быть? Интервал. Когда едешь или когда стоишь? Именно когда стоите и когда едете. 7 метров должен, когда едешь. Нет, когда стоите. Когда стою, я примерно насчет делаю. Вы же даже расстояние не держите, понимаете, водитель? Тәртіп сақшыларының мәліметінше енгізілген жаңа заңнама қоғамдағы жүргізушілер арасындағы құқық бұзушылықтың азаюына сеп болады. Қайғылы жағдайдың алдын алу үшін күшіне енген бір қатар өзгерістерге мамандар арнайы тоқталды. Қарамасы бар шығып жүрміз. Екі жолақты жолдарды басып өтсеңіз болды. Артқа немесе солға болып, не тура жүрміз. Барлығы қарамасы болып саналады. Бұл жаңа азаматтардың жаңа жүргізушілердің жаңа бір жылға дейін жаңа көлік құралын басқаруға құқығынан айырады бір жылға дейін. Бұдан бөлек алдын мысалы үшін азаматтар жаңа анау егер көлік құралын басқарған кезде ішімдік ішкенге жаңа осындай бір күдік болған кезде азаматтар негізі тиісті сараптама өтуге бас тартуға құқылы болады. Ол кезде азаматтарға екі жылға дейін жүргізуші куәлігін басқару айырылатын. Енді кезекте бұл жаңағы санкция үш жылға дейін көтерілді. Сондай ақ бағдаршам тоқтауға тыйым салғанда алдындағы ақ сызық жолақтарды басқан жүргізушілер бұған дейін 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде 11345 теңге айыппұл төлеп келсе, қазір мұның құны анағұрлым азайып отыр. Яғни 3 айлық есептік көрсеткішке 6807 теңгеге теңесті. Мөлдірбекеева, Амантай Әуелбеков, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі. Money, money.